Сәлем. Қалдарыңыз қалай, көңіл күйлеріңіз қалай? Көп болды сіздермен YouTube каналыма шықпағаныма. Көңіл күйлеріңіз қалай? Мені жоғалтып жатқан жоқсыздар ма? Мен міне балапандарымның бөлмесінде таңертең ерте тұрып, бір жаттығуларымды жасап, жаңадан бір техникалар үйренгем. Соны өміріме қолданып, жаңа ғана қолым босап, енді соны сіздермен бөлісейін деп жатырмын. Менде де соңғы кезде көптеген сабақтар алып, жалпы байқадыңыздар ма, қалай қарыздан, кредиттен құтылу, жалпы көп ақша табу, баю жолында не істеуге болады деген тақырыптарда видеолар түсірген болатынмын. Соған байланысты жаңағы қалай құтылуға болады, қарызға кірмеудің жолдары қандай деген сұрақтар көп болған. Соған өз білімімнің кейбір тұстары жетіспегендіктен, өйткені менде де идеал емеспін, менде де адаммын, менде де көптеген минус қателіктерім бар. Адам жалпы жүреді, түзеледі, өмір бойы оқиды деп жатады ғой. Сондықтан менде де оқып ізденіп, бір мықты ұстаздан сол туралы сабақ алғам. Сіздермен соны бөліскім келеді. Жалпы кімге қажет болды, кімде қазіргі таңда сондай проблемасы бар, қаржылық жағдайдан кредитке кіріп кету жайында, сол туралы сол адамдарға расымен де пайдалы болсын деген ниетпен осы видеоны түсіріп отырмын. Пайдалы болсын, жаңағы игіліктеріңізге қолданыңыздар. Сіздерге де өзіме пайдалы болғандай пайдалы болсын дегім келіп отыр. Сондықтан қай жерде түсіріп отырғаным не важно, оған қатты көңіл бөлмеңіздер. Сондықтан тек қана сіңімді сабақ болсын, сендеріңіз ашылсын. Осы зерттей келе қарыз кредитке кіріп кетудің жалпы ең бірінші себебі ол кісі түсіндіріп жатыр. Не деген кезде біз сүріп жүрген өмірімізден қарағанда жақсырақ өмір сүргіміз кеп, одан да биік деңгейде өмір сүргіміз кеп, соған жаңағы жанталастықтың, тез жетудің амалын іздейді екенбіз да. Сол амал бізді ми сол амалға тез жетудің жолы қазіргі жарнамалармен, оңай жолдармен жалпы кредит алу деп көрсетеді екен. Біз содан кейін сол шешімге барып тоқтап, кредит алуға кіріп кетеді екенбіз. Ол как будто оп-оңай шешілген шешім сияқты болып кетеді екен. Мүлде бас кезінде қарыз алмаған болуыңыз мүмкін, қарызға кірмеймін деп ойлаған болуыңыз мүмкін. Қарызға әп-сәтте кіріп кетеді екенсіз, себебі бір дүниені алып аласыз, қарызға барып ала салғаннан кейін жаңағы рассрочка деп жатамыз. Рассрочка қалған кезде, мысалы 50 мың теңгенің затын 12 айға бөлген кезде, допустим, 2001 теңгеден ғана шығады. 3 мыңнан деп айтайын. 3 мың теңге сізге 50 мың емес, 3 мың теңге сияқты көрінеді. Сіз аласыз да 3 мың теңгеге ала саласыз, жарайды ештеңе емес екен ғой деп. Одан кейін барамыз да Каспий ретке аламыз. Каспий ретке алған кезде тағы да солай 100 мың теңге, 150 мың теңге, ол 3 айға бөлген кезде бір 50 мың теңгеден, немесе 50 мың реті болса, бір 15 мың теңгеден ғана болған сияқты болады. Как будто ол аз сияқты көрінеді бізге. Аламыз да тағы да ала саламыз. Сөйте алдындағы 3 мың теңгеміз бар, одан кейін 15 мың теңгеміз бар, 50 мың теңгеміз бар, сонымен уже 55-53 мың теңге болады. Одан кейін тағы аламыз да тағы бір нәрсе алғымыз келеді. Жалпы қарыздың ақылды қарыз, ақымақ қарыз деген болады екен. Жаңағы ақылды қарыз, сіз бірдеңеге, инвестицияға, өзіңізге, біліміңізге, немесе өте қатты қажеттілік туған жағдайда денсаулығыңызға байланысты алуыңыз мүмкін. Сондай жағдайлар болып қалуы мүмкін, оған аласыз. Сонда қосыла сіз басындағы ештеңе емес деген 3 мың теңгеңіздікі уже сіздің 60-70 мың теңге болады. Ол айына болып шығады. Ал оларды сіз 12 ай, 24 ай төлейсіз. Сонда получается сіз 24 айға уже өміріңізді уже қарызға байлап тастадыңыз деген сөз. Сіз оған дейін енді тапқан табысыңызды ешқайда артық жұмсай алмайсыз. Сіз уже бүгін бір-ақ рет көрген ләззатты 24 ай бойы, 24 айда мысалы қанша 720 күн бойы сіз миыңызда уже қарыз болып жүресіз. Ал ол үнемі қайталана бергеннен кейін сіздің нейрондық системаңызға уже байланады. Және адамға кез келген дүние 21 күнде уже неге бір әдет жақсы қалыптасу үшін 21 күн жеткілікті деп айтады екен, минимум. Ал сіз ойлаңыз, бір кішкентай қарызыңыз 760 күнге сіздің уже миыңызда айланып қарызын кредит төлеу керек деп тұрса, уже бірақ соған
байланып алады. Ал санаға, түп санаға не байладыңыз, ол сіздің өміріңізге сол дүниелерді тарта береді. Солай біз қарызға кіріп, қарызгерлік, борышкерлік деген уже образға ие болып, кез келген дүние біздің алдымыздан қарызға алынатын болып шыға береді екен. Аламыз да өзіміз байқамаймыз, алдыңғысы бітейін деп қалған сияқты, тағы біреуге кіреміз, получается, жаңағы 12 ай бітсе, енді 24 ай қаламыз, 24 ай уже бітейін деп 5-6 ай төлегеннен кейін тағы бір 12 ай қаламыз, сонымен 18 ай болады, қайтып 18 айға қайта 2 айды қосасыз, 2 жылды қосасыз, сөйтіп, түпкі қарыздың түпкі ямасына, қарыздың үлкен терең шұңқырына, терең үлкен жаңағы қақпанына осылай адамдар түседі екен. Сондықтан бұл әдетке үйренбес үшін, жалпы өмірде өзіңіз рахат күй кешу үшін, жүректің тыныштығын табу үшін, кез келген дүниені ақша жинап барып, мақты деген дүниеге алып үйренетін болсаңыз, миыңызды соған үйрететін болсаңыз, расымен де сондай дүниелер кездесіп, жақсы, сапалы және жүрегіңіз тыныш, нейрондарыңызда барлығын ақшаға алам деген нәрселер пайда болады да, ылғи да сізде қаржылық сауаттылық пайда болады, және жылдар өткен сайын жаңа дүниелерді, дұрыс дүниелерді сатып алу функциясы іске қосылып, осылай сіз қарыздан құтылады екенсіз. Жарайды, қарыз алып қойдыңыз, қарызға кірдіңіз, бұның бәрі білместігіміз болды, оның бәрін мойындауымыз керек. Енді мойындап барып, тәуекел етіп, Алладан кешірім сұрап, Алладан қарыздан құтылу дұғасы деген бар. Интернеттен, ютубтан іздесеңіздер толып тұр. Алла тағаламен дос болу керек енді. Алладан осы қарыздардан шығудың жолын сұрап, осы әдеттерді ары қарай қалыптастырмас үшін, бұл әдеттердің орнына біз жаңадан жоқ, барлығын ақшаға сатып алуға болады деген әдеттерді, және кез келген дүниені наличный, дайын ақшаға сатып алып бастаймыз. Кішкенеден барып, миымызды сендіріп, 500 теңгеге болсын бірдеңе сатып аласыз ба? О, болды. Мен ешқандай қарыз қалмаймын, еш рассрочка қалмаймын деп кәсіби рет болса вообще жауып тастаңыз. Себебі қарыз деген нәрсе берекесіздікке барады екен. Өйткені қарыз кредит алуды біздің дінімізде, шариғатымызда вообще тыйған. Ал тыйылған істер, ол значит берекесіздік алып келеді. Ал берекесіздік деген үйде ұрыс керіс, жанжал тудырады, және қаншама сіздің жылдарыңызды ұрлайды. Алла сақтасын, қандай бір жағдай болып сіз осы дүниеден өтіп келсеңіз, сіздің қарыздарыңызды, кредиттеріңізді артыңызда кім жабады? Жапсын, жаппасын, артыңызда қарыз қалды деген сөз, ол өте жаман дүние. Сондықтан қарызсыз болу үшін ең бірінші оған да мықты әдет керек екен. Оған да біз әдеттеніп алады екенбіз. Сондықтан ойымызды басқа дүниелерге бұрып, білім алып, қазіргі заманда өте көп фишкалар бар екен. Бар негізі, біз жаңа ең оңай жолын іздеп, біреулерден қалмай iPhone алғымыз кеп, біреулерден қалмай соңғы үлгіде киімді кигіміз кеп, біреулерден қалмай айранып кигенде біреулердің ойларын жабу үшін, біреулер сөз қылмай ма деп жүрген картинканы жабу үшін, осындай өзімізге ауыр уайымға салатын, берекесіздікке алып келетін жолды қалай таңдап алып, қалай қарызға кіріп кеткенімізді байқамай қалады екенбіз. Бірақ оған уайымдамаңыз, қарызға кіріп кеткен болсаңыз, бұндай жағдай, бұндай қалыптасып қалған сізде әдеттер болатын болса, бұның құтылу жолдары бар екен. Ең бастысы шешім қабылдаңыз, өзіңіз серт беріңіз, осыдан кейін қарызға кірмеуге. Егер қарызға кірмеймін деп, қарызды қайтарам деген ниет жасайтын болсаңыз, сіздің бастапқыдағы түпкі ниетіңіз қарызды қайтару болатын болса, Алла тағаладан осының жеңілдігін сұрайтын болсаңыз, қарызыңыз таудай болса да, оны өтеп беремін деген Алланың уәдесі бар екен. Сондықтан ниет етіп, тапқаныңыздың барлығын демейін, барлығының хотя бы 50% болсын, қарызыңызды тез жауып, осы қарыздың ямасына шығып,
жаман әдетіңізді жақсы, бай санаға ауыстырыңыз. Сөйте бір күндері сізде пачка ақша ұстаған миллионерге айланып шыға келесіз. Әйтпесе, осы әдетіңізді осы қалпы жалғастыра беретін болсаңыз, сіз минус батпақтағы қарызгерге, борышкерге, банкрот жағдайындағы адамға айланасыз. Сондықтан Алла зейіндеріңізді ашсын, ізденіңіздер, оқыңыздар, қажет деп тапқан сауалдарыңызды қойыңыздар. Тағы да ойыммен, білгеніммен бөлісетін болам. Алла ниеттеріңізді ашып, осы эфир пайдалы болсын.